Бұрынғы серияда. Има, Дима, има, қалайсың? Ақылбек қайда? Қай жақта жүр ол өзі? Бір жерлерде бір баяғы, бір сынып қалған бір зауыт бар еді. Осы айналада примерді сендер сол ана жақтарды сияқты походу. Сол жақтарды іздесендер бір зауыт бар, біз кішкене сынып қалған. Тоже бір біздің бір осы ауылдың жителі бір жасағысы келген, бір бизнес па индастриясы келген. Қаланың адамдарымен сөйлесіп қой, бірақ ол мені ол шықпай алды. Ниткин, ниткин, тамаша күн. Чё там, Дима, күшті ұйықтадың ба? Тәтті болды ма ұйқын? Има, Дима, неге осы мен түсінбеймін? Ше, сен неге розовый играть сияқты қоясың? Неге олай? Розовый сияқты жақсы көресің бе? Әдейі ғо. Жақсы. Вообщем, достар, баршаңыз сәлем, достар, сіздермен бірге мен Аслан Мұқан және де мен қасымда Дима. Вообщем, достар, қазір біз осы ауылдағы выживаниені жалғастырып жатырмыз. Яғни осы қорқынышты ауылдағы выживание. Келесі бұрынғы бөлімді сіздер көрген шығарсыздар. Вообщем, мен Диманы құтқардым. Ақыр соңы құтқардық. Ендігі, достар, біз мына жақтарда қоныстанып ауылдан қашып кеттік. Енді қазір біз енді Ақылбекті іздеуге келдік. Енді біздің үшінші адамымыз және соны іздеп болған соң мына жақтан аман есен қашуымыз қажетпіз ғой, короче, достар, осы жерден. Енді бір Ақылбек сені қаша алмаймыз. Сол үшін Ақылбек сұрайшын табу керек та. Вообщем, сол вообщем. Сонықты не бар бізде, ешіне жоқ та, просто науын сақып қоямыз. Енді еші тамақ заттар сақып қоярмыз. Короче, мына жерде ағаш өсіп кетті, пока біз мына жақта өсіреміз деп өсіріп қойыппыз. Вообщем, кеттік онда жайлап Назарит зауытын тауайық, достар. Енді біздерге айтқан ғой, енді херабрин Назарит зауытын тауыпсаңдар, және сол Назарит зауытының ішінде, короче, Назарит бар. И сол Назарит арқылы, короче, біз Ақылбекті асобырсат етеміз ғой, былайша айтқанда. Вообщем, солай, ал кеттік, ал жолымызға басайық. Лайктарыңыз басып кетіңіздер, және де арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Егер сіздер әлі тіркеліп болмасаңыздар, рахмет, достар, көп көп сендерге. Так, асықпа, Дима, мүмкін мына жақтарда бір. Оу, асықпа, асықпа. Ема. Ай, бұй, ана түші бір шетел тұр, прикинь. Құтсы зауыттың адамдары емес пе? Прикинь, біз зауыт таптық, достар. Ема, база жоқ. Походу тек херабрин табылмасақ болды енді мына жерлердің ше. Фух, ема, ауырып кетті ғой. Так. Мына жақтарда бір. Жайлап жайлап барайық, жайлап ана жетілей жайлап. Жетілей көрейік бірінші. Ема, бірген зауыт бар, ема мына жақта. Бірақ бізге айтты ғой енді ана жетел. Зауытқа барғанда сақ болыңдар деп, өйткені зауыттың қасында ловушкілер көп дейді. Короче, сақ болу керек. Эй, жетел! Эй, жетел! Қалайсың, қалай жағдай? Қалай жағдай? Кімсіңдер сендер? Мен просто жай ғана жасатан адаммын, мен сендер кімсіңдер? Тұра тұр, тұра тұр, тоқта, тоқта, тоқта. Не оқылды? Мен дештен білмеймін де, атында жай ғана Назаритовы зауыт екен білем. Сендер кімдер тауға келдер? Бізге Ақылбек тауы керек, Ақылбек осы айналады бар сияқты, походу. Тұрған аяқты, Ақылбек деген бір зазы тұр ғой. Көш ема натуре. Ема базы жоқ, еп тактық. Походу ол құпталған сияқты, походу, да, әлі де. Так, Ақылбек деп тұр, прикинь. Ема, Ақылбек ана жақта тұр ма не? Эй, Ақылбек! Ақылбек! Тұрсың ба ана жақта? Дауыс естілмейді, походу, ұйықтап қалған сияқты, ол қайтадан обед бар ғой. Жақсы. Эй, короче, біз енді Назарит зауытымызда, зауытында жүрдік, достар. Назарит зауыт екен. Мына жетілі қасымызда кетпеді. Эй, ана ловушка, ловушка. Кіріп кетпен аған тек. Тұрсың ба? Ой, мен кіріп кеттім. Қай шығам мен ана жақтан? Ойбай! Ой, все, қаштым, все, все, все. Фух! Капец, достар. Шынымен ана житель дұрыс айтты екен. Мына деревняда, ой, деревня деп қой, мына зауыттарда действительно ловушкалар бар екен. Қарайықшы айналаны. Айбай, мұндай ловушкалар да бар. Ештеңе түсініп қалмайсың. Ем осыны қараңызшы, Назарит зау. Баба барай. Я анау барлығы походу сол Назарит балқытқан кездегі, в общем, зауыт жарылып кеткен дей ма, бірдеңе дейді ғой. Херабрин жарып тастады ма, в общем, сондай заброшный болып кетті былай шыққанда. Ем ана қара. Андай бар екен. Шау. Я, я, я. Ема. Брайл жұмыс істейді екен, да? Ал мен сол Назаритті тачить еткен болып тұр, тап-таза етіп, в общем, таза Назарит қылдырғысы келді ғой анадан. Айбай, достар. Не деген зауыт мынау? Халық қоян зауытта ғой, мына жақта еще Назаритті балқытқан ба, тоже ема ол шығара ма лава арқылы. Так, енді ішіне кіріп көрейік енді. Так, ал бисмилла. Так, ішіне не бар екен? Сақ бол, сақ бол, ішіне кіріп кетпе. Прикинь, мына жақта ема лава бар, прикинь. Түсуге болмайды мына жаққа. Опа! Назарит. Все, таптым, достар. Ема. Так, сақ болу керек тек. Ема, прикинь, уже түн батайын деп тұрған сияқты жайлап. Эй! Не керек саған жетелде, балымызден қаштың? Сойтам, кіріп алып тұрмын арды.
Прикинь, хорошо, скелеттер, бастер губ. Короче, походу, на жарт быть yeah. всех, то походу. И сюда жители калпуян калдықтары сияқты, ема, қорқынышты екен, кәм. Біртүлкен. Достар. Короче, біртүлкен. Короче, түн батайын деп отыр, походу, кері бірін әлбекі жоқ сияқты. Бірақ бізде незерит бар, если что. Ана незерит алғаннан кейін, смело енді ана яққа барсақ болады, бірақ кішке жайлы түндік текті. Так, енді не істейміз, не қараймыз енді басқа мынаяқтардан. Ештеңе жоқ сияқты, да? Хотя бы ана херабрин жоқ па? Что-то кірігіп тұрған жоқ, ема. Дима, что-то опасы сияқты ана яққа көру деген. Походу енді ана яққа кіріп. Ақылбекті. Ойбай! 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 Херабрин! Херабрин! Тыныш, тыныш, тыныш! Бізде незерит бар! Незерит бар бізде, незерит! Кеттікші ана алаған кетек, ана алаңға шайық! Жүр, жүр! Бізде бар! Сенің қалаған затың! Бірақ ең алдымен сен Ақылбекті освобождить етуің керексің! Ақылбек қайда? Ана жақта ма? Көрсек бола ма? Бірші незерит беру керек та саған. Не істейміз дей ма? Береміз ба? Берейік та. Жақсы ал. Мә ал, незеритіңді. Ақылбекті бер енді бізге. Ай бой! Ей, енді құлады ма өзі? Ей, незерит... Ақылбек қайда е? Так, енді зауыттың енді ішіне кірейікші. Ей, Ақылбек! Ойбай! Ойбай! Ема! Ақылбек! Не өліп кеткен саған? Өліп саған сияқты ба? Ема, ана зомби қылдырып тұр мынаны. А, жоқ, жоқ. Ема, Дима, жоқ, біз оны жоғалтып алдық ендігі. Енді не істейміз? Енді не істейміз? Ой, ема, қан бір шығарып тұр. Фу, ема. Ена, херабрин тауы керек, өлтіру керек та херабринді. Походу, ана херабринді өлтіргеннен кейін ғана біз тек қана бостандық табатын сияқтымыз. Енді мынау бізге бостандық бермейтін сияқты. Ендігі жолы ана ұстау алуға жетінді. Эй, херабрин, неге сен біздің досымызды өлтірдің? Сен кәдімгідей қатыра дегенсің, херабрин. Вообще, ема, мә саған, ұрам сені, айбай, айбай, мә, өлтіру керек ана, ұру керек ананы. Кел, кел, кел бізге. Ұшып кетті. Ой, блин, ема, жының өліп тұрның херабринге бар ғой. Кеттік жақсы, үй жағымызға қарай барайық. Мына жақ жерде опасно, түнге қарата жүруге болмайды мына жерлерде, өйткені незерит опасный. Мына завод іші, лавалар құйылып кетті, тағы да бірең болып көтер қаштық, үй жағымызға барайық. Тай, херабрин, сені ұстап аламын сендегі жолы. Көр де тұр. Үй жағымызға еттік дей ма. Қайдасың? Ол жердесің ба? Кеттік ал. Ой, блин, неге Ақылбек, ту, неге Ақылбек өлтірді мынау? Херабрин, біз саған незерит бердік қой, неге ондай қылдырып жібердің? Ай, Ақылбек, вообще, и вообще Ақылбек тірі болды ма вообще өзі, сен мүжбірге жүрген кезде? Мен байқамадым мен. Ема, жақсы түн болды екен, ол жерлерде қоныстанамыз пока что енді. Ұйықтап тұр жақсы сен, Дима, мен пока оған дейін өзім өзім әңгіме айтайыншы, ұйықтай бер сен пока. Фух, нан. Тан ішіне отыратыр кіші пока что әңгіме айтып өзіміз өзіміз. Херабрин да бір тіпті. Лен, Ақылбек. Не оған саған өзі? Ема жарылыс болып отыр. Бірген жарылыс ұрылып отыр. Че за жарылыс мынау? Ей. Не жарылып отыр өзі? Ай бұй, жарылыс болып кетті мына яқ. А! Жүзі жоқ, көмектесіңдер, көмектесіңдер. Дима, мен арбын көп кетірмін ау. Не ол? Дима, жай ғана бір жарылыс естіліп қалып еді, саған да естілген болар. Соған қарап қайтсам, ой, херабрин әдейі мен ана яққа келіп тұр ғой. Короче, бізге тез етіп өлтіру керек херабринді. Тез етіп бір мылтық па оружие жасау керек, бір қылыш жасап, дайындалып, ой, ананы қирату керек. Қолмен біз оны жеңе алмаймыз. Бізде ғана тек қана қолымыз ғана тек. Бол, онымен біз жеңе алмаймыз. Сол үшін де... Фух... Ұйықтау керек ана, болмайды вообще. Сонда өшіретін шығар мен записті. В общем, жақсы құрметті оқырмандар, сіздермен болғанмен Аслан Мұқан. В общем, мына видео жайлап загрузить етілсе, вайфай бар сияқты мына жерлерде. Короче... В общем... Ема, ештеңе айта алмаймын, сөз жоқ вообще. Лайктарыңызды басып кетіңіздер.
Ал сіздерімен мұғаймен Аслан Мақан, және де Дима, сау болыңыздар.